3 күнге жалғасқан 16-шы Еуразиялық медиа форум аяқталды. Дәстүрге айналған жиынның бұл жолғы талқысына қандай тақырыптар түсті? Қазіргі медиа нарықтағы маңызды мәселелер қандай? Осы сәтте бізбен Алматыдан әріптесім Аршын Кемелжан тікелей қосылды. Аршын, кеш жарық, бүгінгі жиыннан не көрдің, не түйдің, бізбен бөліссең. Кеш жарық, студия. Бүгінгі әлем шынайылық трансформациясы атты дәстүрге айналған Еуразиялық медиа форумының 16-шы жиыны тәмамдалды. 3 күнге созылған жиынға 60 мемлекеттен көп деген сарапшылар келген болатын. Олар 3 күнде жаһандық тақырыптағы өте өткір мәселелерді талқылады. Солардың бірі бүгінгі күннің бірінші жартысында мемлекеттер арасындағы сенімнің жоғалуы, ынтымақтастық келісім мен келісімнің орнын қарулы күштердің басқаны туралы мәселелер тілге тиек етілді. Мұндағы журналистердің рөлі, қызметі айтылды. Жұмыс күнінің екінші жартысында беделі артып келе жатқан блогерлер мен әлеуметтік желі тақырыптары көтерілді. Ардагер тілшілердің айтуынша, әлеуметтік желі заман талабы, сондықтан бұқаралық ақпарат құралдары, дәстүрлі журналистика әлеуметтік желіні жиі пайдалану керектігін айтты. Бұл бүгінгі күннің негізгі тақырыптары. Толығырақ кешкі жаңалықтарда айтатын боламыз. Студия. Рахмет, Аршын. Құрметті көрермен, бізбен Алматыдан тікелей байланысқа шығып, бүгін аяқталған Еуразиялық медиа форумның қорытындысы жайлы ақпарат берген әріптесім Аршын Кемелжан. Хабарымызды жалғастырамыз.